Жақыннан бірер ақпар. Израиль әскері Йеменнің Ходейда портындағы электростанция мен мұнай қоймаларын атқылады. Сақал өкілдерінің айтуынша, бұл нысандардың астында хусейттердің әскери инфрақұрылымы орналасқан. Қолда бар мәліметке сүйенсек, шабуылға 10-ға жуық әскери ұшақ жұмылдырылған, әуе соққысынан 4 адам көз жұмып, 40 азамат жарақат алды дейді Йеменнің денсаулық сақтау министрлігі. Бұл операция жуырда хусейттердің Тель-Авивтегі Бен-Гурион әуежайына жасаған шабуылына қарсы жауап болды. Аталған әуе айлағына Израиль премьер-министрі Биньямин Нетаньяху баруы керектін. Цахал әскерилері дер кезінде әрекет етіп, хусейттердің шабуылына тойтарыс берді.